Қайырде Бейбарыс Султанның 800 жылдығына орайы Әз-Захир Бейбарыс мешітінің ресми ашылуы өтіп жатыр. Бұл Мысырда мәмліктер мемлекетінің негізін қалаған Дешті Қыпшақ таласының өкілі Султан Бейбарыстың 800 жылдық мерейтой аясында болатын негізгі шаралардың бірі. Қазір Қайырде біздің түсірілім тобы да жүр. Бізбен тікелей байланысқа әріптесіміз Ғазиза Мұхамеджанова шығуға дайын. Ғазиза, амансыз ба? Қалыңыз қалай? Сіз эфирдесіз. Мерейтой аясында қандай ақпарат бар? Қазір байланысты шығуға. Иә, Азамат, біз қазір Каирдің ескі аудандарының бірінде орналасқан Султан Аз-Захир Бейбарыс мешітінде тұрмыз. Діни орын 13-ші ғасырда салынған, оның аумағы 10,000 шаршы метрден асады. Архитектуралық нысанды қалпына келтіру жұмыстары жарты ғасырға жуық уақытқа созылған. Айта кету керек, 2007 жылы бұл жұмыстарға Қазақстан да қосылды. Сол жылы Египет пен Қазақстан үкімет арасында келісімге қол қойылып, реконструкцияның жобасы бекітілді. Қазақстан шартқа сәйкес құрылысты жандандыруға 4,5 миллион доллар бөлді, ал қалған ақшаны Египет тарапы төлеуге міндеттелді. Бұл жоба негізі 2011 жылы аяқталуы тиіс болатын, бірақ Египеттегі саяси және экономикалық дағдарысқа байланысты қалпына келтіру жұмыстары ұзаққа созылып кетті. Кейін 2018 жылы қайта басталды. Осылайша бір тоқтап, бір жалғасып тұрып, енді міне Султан Бейбарыс мешітін қалпына келтіру, реконструкциялау толықтай міне осы жақында ғана аяқталды. Осындай тарихи шараға орай Қазақстанның делегациясын сенат спикері Мәулен Әшімбаев бастап келді. Делегация құрамына мәдениет және спорт министрі Асхат Оралов пен ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі де кірді. Қазір міне біз мешіттің ішінде тұрмыз. Мына жақта менің артымда көретін болсаңыздар, көрініп тұрса егер, осы мешіттің барлық имамдары мен Мысырдың ресми өкілдері біздің Қазақстан делегациясын қарсы алуға дайындалып жатыр. Қызыл кілем төселген, делегация осы жақтан кіріп, мына жақта арнайы залға өтеді. Сол жерде бірге намаз оқып, Султан Бейбарыстың рухына Құран бағыштайтып жоспарланған, одан кейін тараптар бірлесіп ғылыми конференция өткізеді. Ал кешке осы Қазақстанның Каирдегі мәдени күндері аясында үлкен концерт ұйымдастырылады деп жоспарланған. Азамат, әзірге менде бар ақпарат осы. Жақсы, Ғазиза, алдағы уақыттар енді өзіңізден міндетті түрде ақпарат күтеміз біз. Қадірлі көрермен, Каирдегі Бейбарыс Султанның 800 жылдық мерейтойы қарсаңында болатын іс-шаралар жөнінде ақпарат бөліскен әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова болатын, біз хабарымызды жалғастырамыз.